Бұл министрліктің бірыңғай базасының шатасқаны бар. Ведомствоға бірнеше рет өзгерістер енгізгені бар. Қысқасы, түлектер әлі де еш шиіп үлгермей жатыр. Гранттан қағылған оқушының бірі Денис Костюков. Қаржы жағынан қиындық көріп отырған отбасы, енді балаларын несиеге оқытуға бел шешіп отыр. Әйтсе де үміттері үлгерімі өте жақсы болып, тым құрғанда ректорлық грантқа ілігу. Очень серьезно заняться учебой. Мен қазірдің өзінде үздіктер қатарына болуды көздеп отырмын. Өткені жылына 885 мың тенге несие алу оңай емес. Сондықтан кілең бестік көрсеткіш көрсетіп, кейін гранттар қатарына ауыссам деген тілек бар. Екінші деңгейлі банктер бұл бастаманы қос қолдап отыр. 10%-дық үстемемен басталатын несиені еліміздің кез келген талапкері қаржы ала алады. Тек оқуды тәмамдағаннан соң азаматқа 6 ай уақыт беріледі. Сол аралықта ол жұмыс тауып, берешегін пайызымен қосып қайтаруы тиіс. Кредиті полностью гарантированы государством. Барлық несиеге мемлекет кепілдеме береді. Яғни несие алу кезінде талапкерден кепілдеме қажет емес. Несие 150 мыңнан бастап 3 миллион теңгеге дейін беріледі. Экономистер банктердің үстемені асырмай, мейлінше төмендеткені түлектерге таптырмас көмек болар еді дегенді алға тартады. Әйтсе де несие алып той жасайтын қазаққа бұл тәсіл әлдеқайда тиімді көрінеді. Несиені рәсімдеу барысына 1%, я болмаса бір банктерде 1,5% ұсталынады тағы да қаражат деп көрсетілген. Демек 12-13% бұл атаулы көрсеткіш. Ал енді жаңағы жылдық тиімді пайыздық мөлшерлемесі жазылып тұр, ол да 23% болып тұр, 20%-ның үстінде. Тұтынушылық несиелерге де қатысты айтатын болсақ, бізде Қазақстанда тұтынушылық несиенің бір түрі болып тұр ғой енді бұл да. Ол 27%, соның одан ары қарай кете береді 56%-ға дейін. Олармен салыстырғанда әрине төменірек пайызы, бірақ дегенмен де аз емес. Естеріңізде болса, биыл министрлік тарапы білім гранттарын екі рет жариялаған еді. Соңғысында қосымша 1487 орын бөлінді. 52 ұпаймен алтын белгіліктердің де тегін оқуға түсіп кеткені тағы бар. Биылғы осындай жаңашылдық министрлікті әбден әбігерге салып, салмақты ойландырса керек. Өйткені келесі жылдан бастап гранттарда ұбыты қорытындысы мен жеңілдіктер бойынша ғана бөлу жоспарланып отыр. Ал алтын белгі егерлері екі рет мықтылықтарын дәлелдеуге тура келеді. Өмір Әнуарбек, Айгерім Ердәулетқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.